Şıldam xabarnama. Sәлеметсіздер ме, достар? Егер жаңалықтарды алғашқылар қатарында білгіңіз келсе, арнамыздағы подписаться және де бір ғана лайк түймесін басып, видеоны соңына дейін қараңыздар. Білім ордасы Ақтөбе облысының Құмжарғар ауылында ашылды. Мектеп 2018 жылы салына бастаған. Алайда түрлі себептермен құрылысы аяқталмай қалады. Кейін жемқорлықтан тәркіленген 150 миллион теңге осы мектептің құрылыс жұмыстарына жұмсалады. Мектеп 60 оқушыға арналған. Бұл жемқорлықтан тәркіленген қаражатқа салынған алғашқы мектеп. Бізді тамашалауды жалғастырыңыз және де бір ғана лайк түймесін басуды ұмытпаңыздар.